Bilim beru grantların iyileni üçün barlığı 68.742 talapker bağın sınamaq. Olardın 50.997'si birinğay ұлттық тестілеу сертификатын иеленгендер. Сонымен қатар кешенді тестілеудің 16.072 талапкері бұл гранттан дәмелі. Бөлінген гранттан олимпиадалық ойындардың 1308 жеңімпазы өзден сыналады. Назарбаев зияткерлік мектебінен 365, ал жетім балалардың 469-ы, кемтар талапкерлерге 319 грант бөлінген. Жалпы 2013 жылғы грант техникалық мамандықтарға көп бөлініп отыр. Ол жалпы грант санының 35%-ын құрайды. Әрине, гранттарды бөлу кезінде бір қатар мамандықтар қайта қарастырылған. Ол еліміздің қазір елбасымен қолға алынған үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы. Алдағы уақытта осы даму бағдарламасын жүзеге асыру үшін әрине біріншіден бізге мамандар керек. Ол басым көпшілігі бұл техникалық мамандықтар. Еліміздегі техникалық мамандарды дайындайтын жоғары оқу орындарын көшін бастап тұрған Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университеті. Республика бойынша техникалық мамандықтарға 11 мыңнан аса грант бөлінсе, соның 2 мыңнан астамы осы оқу орнының еншісіне тиген. Оған қоса басқа облыстардағы компания мен кәсіпорындардан арнайы жіберілген гранттар да бар. Ақпараттану мамандығына, мұнайға, машина жасауға, тау-кен ісіне, металлургияға, былтырғыдан көрсе көбірек бөлініп отыр. Үйткен бұлар енді бір тоқырау болған мамандықтар еді, қазір қайтадан дамып келе жатыр. Бұл техникалық мамандықтар бойынша 11 мыңнан көп грант бөлінді. Соның 2 мыңнан көбісін біз ұтып алып отырмыз. Биылғы талапкерлердің мемлекеттік грантқа ие болу мүмкіндігі өзгерді. Бір грантқа 2.3 адамнан келеді. Сонымен қатар Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесі үшін жасыл экономиканы дамытуға және қысқы универсиада ойындарына арнайы гранттар бөлінді. Аршын Кемелжан, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.